Сәлеметсің бе, қымбатты оқушым? Бүгінгі түсіндіретін сабағым 138-ші сабақ бекіту дейді. Алдыңғы сабақтарда өткендерді бекітеміз. Бірінші тапсырма. Қазақстанда 50 мыңға жуық көл бар екенін білесің бе? Олардың 9-ы ірі көлдер. Өрнектердің мәнін тауып өсу ретіне орналастыр. Сонда суының емдік қасиеті бар көлді анықтайсың дейді. Енді қараймыз. Мына жерде 6 мысал бар, я? Алдыңғы тапсырманы қайталап жіберейік алдыңғы сабақты. 5-ті 4-ке көбейтем 20, 0 түседі 2 сойда, 5-ті 5-ке көбейтем 25, ойдағы екімен 27, 7 түсіп 2 сойда, 5-ті 1-ге көбейтсем 5, ойдағы екімен 7, 770. Бөлген кезде, міне енді неден алам, 7-нің ішінде 4 бір рет бар. Одан кейін, 1-ді 4-ке көбейтсем 4 болады, 7-тен 4-ті азайтсам 3, мына 4 түседі, 34-тің ішінде 4, 8 рет бар, 8 4-ке көбейтсем 32, азайтсам 2 қалады, мына 0 түседі, 20-ның ішінде 4, 20-ны 4-ке бөлсем 5 болады. 5 жердегі 4 20. Міне қалдықсыз бөлінді. Енді осы дәл осылай орындап шығамыз. 6 мысалды. Одан кейін жауаптарын өсу ретімен орналастырсақ, бізде ала көл деген сөз шығады. Яғни ала көл көлі бізде емдік қасиеті бар екен, я? Шығыс Қазақстанда орналасқан. Енді екінші, көлде демалушылардың 126 әйел, 15 ер адамдар. Демалған балалар ер адамдардан 4 есе артық. Барлығы неше адам демалып жүр? Әйелдер 126, ер адамдар 115, балалар ер адамдардан 4 есе артық. Яғни барлығын табу үшін қосамыз. Әйелдер қосу ер адамдар, қосу балалар. А балалар дегеніміз 115-ті 4-ке көбейту. Сонда 460 болады. Үшеуін қосып шықсам 691. Барлығы 691 адам демалып жүр деп жазып қойдық. Енді келесі бағам түрінде жаз, дұрыстығын есепте дейді. 4 мысалды жаздым, көшіріп, астына жасылмен тексеруін жазып қойдым. Міне 135-ті 2-ге көбейтем, 270 шықты, 12-ге бөлсем 135. Бөлу көбейту алгоритмі алдыңғы сабақтарда бірнеше рет түсіндірдім және бүгінгі сабақтың да бірінші мысалында түсіндіргендегідей болып шығады. Өзіміз видеоны тоқтатып қойып шығарып көріп, одан кейін салыстырып қарасаң болады. Келесі тапсырмада көлде демалушылардың 330-ы теплоходпен, олардан 2 есе кем адам желкенді қайықпен серуендеді. Көлде барлығы неше адам теплоходпен және желкенді қайықпен серуендеді? Жаңағы есепке ұқсайды. 330-ға көбейтіп қосамын 330-ды 2-ге бөліп. Яғни қайықпен 2 есе кем десе бөлеміз. Бөлсем 165, 2-ін қоссам барлығы 495 адам көлде серуендеді, иә? Келесі 3 амалмен орындалатын есеп құрастыр дейді. Енді мен өзім былай деп алдым. Барлығы жалпы 500 адам келді, я, демалуға. Теплоходпен 330 адам кетті, қайықпен 2 есе кем, дәл жаңағы есептің мәліметтерін алдым. Ал вообще қайықпен де теплоходпен де серуендеуге кетпей қанша адам жағада қалды? Қалды белгісіз адам. Сонда теплоходпен және қайықпен кеткен адамдар жаңағы А пунктіне таптық қой, соны 500-ден азайтатын болсақ, мына өрнекті 5 адам. 5 адам қалған екен. Яғни мен 3 амалмен шығып тұр. Мына бірінші амал, мына екінші амал, мына үшінші амал. Астында амалдарды жазып қойдық. Келесі баған түрінде жаз және дұрыстығын есепте дейді. 8 тапсырма. Дәл шығарылу жолы түсіндіргендегідей 175 4-ке көбейтем. 4 жердегі 20, 0 түсіп 2 сойда. Неке көбейтем 28, ойдағы мен 30, 0 түсіп тағы 3 сойда. Екеуін көбейтсем 4, ойдағы 3 пен 7. 704-ке бөлсем, ол не болады? 175. Әрбір мысалды мұқият өзіміз орындап көреміз. Түсінбеген жеріміз болса, видеоны қайта тыңдаймыз. Сонда ғана барып біз өз бетімізбен есеп шығара алатын болып үйренеміз. Бақылау жұмысында өзіміз жасай алатын боламыз. Енді келесі. Көлдің тереңдігінің 6-дан 1 бөлігі 14 метрді құрайды. Көлдің жалпы тереңдігін тап. 6-дан 1 бөлігі 14 метр болса, барлығы қанша? Яғни 1 бөлігі 14 метр болса, онда 6 бөлігі қанша болады? 14-ті 6-ға көбейтсем 84 метр. Кер есеп құрастыр дейді. Енді керісінше жазам. Барлығы 84 метр. 6-дан 1 бөлігі белгісіз. 84-ті 6-ға бөлетін болсақ 14 метр. Енді келесі тапсырмада сызба бойынша өрнек құрастыр дейді. Енді не істейміз? Міне мынандай өрнек құрастырдым. Міне мынау. 750-ді 6-ға бөлем, 125, 12-ге көбейтем, 250, одан кейін 118-ді 5-ке көбейтем де, екеуін қосамын. Сонда 840 деп шығады екен. 4 амалмен шықты.
амалдардын орындалуу иретин аныкта. Энди орындалуу иретин аныктаган кезде биринчи баганда карайбыз. Төртөөндө де биринчи бөлүү орундалат. Одан кийин төртөөндө де экинчи кошуу орундалат. Мине 1 2 1 2 деп барлыгын башка түс менен үстөн дөңгөлөктөп туруп жазып койдум. Сонда осылай мааны чыгады. Келеси экинчисинде 3 амалдан туратын эсептер. Биринчи жакшанын иши орундалат барлыгында. Одан кийин барлыгында мына экинчи амал көбөйтүү бөлүү орундалат, одан кийин азайтуу орундалат. Ягъни мына экинчи көйсөм 430, мына айтсам 385, экинчи айырма 45. Мына көбөйтсөм 980, коссам 584, айырма 196. Бөлсөм 132, коссам 452, экинчи коссам 584. Дәл осылай келесиде мына үшөөндө биринчи жакша орундалат. Мына жакта көбөйтүү бөлүү орундалат, одан кийин бар ортода кошуу азайтуу орундалат. Ал мына жерде эки амал экен, биринчи бөлүү, одан кийин азайтуу. Сонда мына жерде болот бизде 805. А мынанын жооптордун баарлыгын онда окушум өзүңө калдырдым. Бирден жылдамдатып ауызча чыгарып чыксак да болатын эсептер экен. 533 болот. Келеси Арман Болат жана Кайсар көлдөн кармак менен балык аулады. Олардын берилген өзүбүз мукуят окуйбуз да булай дейди. Эгер Арман 3 балык ауласа, онда ал барлык балык ондон кем болсо, онда балдардын ар кайсы неше балык аулады. Арман 3 балык аулады. Энди булай деп тур. Болат Арманнын аулаган балыктарына караганда 2 ала буга артык аулады дейди. Ягъни Болат 2 ала буга артык. Ягъни 3ке 2ни коссом 5 балыкты Болат аулапты. Энди карайбыз. Арман 3 балык ауласа, Болат 5 балык ауласа, я а барлыгынын аулаганы канча? 10дан киши го, я 10дан киши ол кандай сандар? 1ден 9га дейин. Ягъни мына экөөнүн кошумчасы 8. Кайсар сонда канча балык аулады? Кайсар сонда 1 балык аулаган экен. Онун баарын сөзбен түшүндүрүп мине жазып койдум. Сонда Кайсар 1 балык аулаган болсо, сонда булай болот, я 10дан азайтамын. 3 кошу 5-ти. Сонда 8 десем 2, я. Бирок бизде 2 мына эгер 2 балык болсо, онда 10га тең болуп калат го. Бизде 10дан кем болу керек деп тур. Сондуктан Кайсардын аулаган балыгы 2-ден кем, ягъни ул 1 балык аулады деген сөз.